Ақтаулық тәртіп сақшылары арнамыздың түсірілім тобымен тағы да түнгі рейдке шығып бірнеше құқық бұзушылықты анықтады. Тәртіп сақшылары жол ережесін ескермеген көлік жүргізушілеріне әкімшілік хаттама толтырып, кейбір темір тұлпарларды айып тұраққа қамады. Орталық жолда ережеге пысқыра қараған Toyota Camry автокөлігінің жүргізушісі назарға алынды. Автокөлік тоқтатылып, тәртіп бойынша құжаттары тексерілді. Жүргізушінің көлік басқару барысында қауіпсіздік белдігін тақпағаны және көлігінің техникалық тексерістен өтпегені анықталды. Нәтижесінде көлік айып тұрағына қамалды. Сонымен қатар BMW X5 автокөлігі тоқтатылды. Тексеріс барысында жүргізушінің көлік басқаруға құжаты болмай шықты. Оған әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 612-ші бабы бойынша әкімшілік хаттама жасақталып, автокөлік айып тұрағына қамалды. Ал Kia маркалы автокөлік жүргізушісі түн тыныштығын бұзған үшін тоқтатылды. Көлікте музыка дауысы қатты ойнаған жүргізушіге әкімшілік кодексінің 437-ші бабы бойынша 5 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынды. Сүйгір 8СХА 12-ші аймақ Камри автокөлігі тоқтатылды. Маңғыстау облысы Ақтау қаласы бойынша бізде жедел профилактикалық іс-шарасы жүргізіліп отыр. Заңсыз тасымалдаушы, сол себепті автокөлік тоқтатылды. Автокөлік барысында жүргізуші әкімшілік кодексінің 590-ші бабына сәйкес арнайы белдікті, яғни қауіпсіздік белдігін жоқ күйде басқарды және де әкімшілік кодексінің 590-ші бабына сәйкес әкімшілік хаттама жасақталды. Жылдық техникалық байқаудан өтпегені анықталды. Сол себепті әкімшілік хаттама жасақталды.